Саламатсыздарма, тікелей эфирде ақпарат, студияда Гүлназ Әлімгерей, суырда аудармашы Самал Нұрымова. Қаңтар оқиғасы кезінде Көктөбе телемұнарасын басып алмақ болған азамат ұсталды. Ол стратегиялық нысан арқылы телеарналарға бақылау орнатып, халықты көшеге шығуға үгіттемек болған. Жалпы қазір қаңтар оқиғасы бойынша 288 қылмыстық істің тергеу жұмыстары аяқталып, сотқа жолданды. Олардың басым көпшілігі Алматы қаласында. Осы істердің негізі бойынша 275 адам сотталған. Оның ішінде 22 адам бас бостандығынан айырылды. Қалғандары қоғамдық жұмыс, айыппұл сынды жазаға тартылды. Ал Қызылорда облысында аса ауыр қылмыс жасаған бір азаматқа террористік акт жасады деген айып тағылды. Ол КамАЗ көлігінің күшпен иемденіп алып, жүк көлігін әскерилердің қоршауына бағыттап, секіріп кеткен. Салдарынан 20 жастағы жас сарбас қайтыс болды. Жалпы ел бойынша қаңтар оқиғалар кезеңде жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастыру және оған қатысу бойынша 721 адам күдікті деп танылды. Оның ішінде 281 адам қамауда. Алматы қаласы 82, Шығыс Қазақстан 35, Жамбыл облысы 44. Ал ішкі істер министрлігі тергеу департаменті басшысының сөзінше, сотқа жолданған істер бойынша азаматтарға 100 миллион теңгенің шығыны қайтарылған. Жалпы құны 340 миллион теңге болатын ұрланған мүлік тәркіленді. Мәселен, 6 қаңтар күні Алматы қаласында 27 ұялы телефонды ұрлаған 4 азамат ұсталды. Сондай қолды болған қару-жарақты анықтау жұмыстары да жалғасып жатыр. Бүгінде 1,5 жуық қару табылып қайтарылды. Алматыда қаңтар оқиғасы кезінде көз жұмған Шегара академиясының 3 курсантының отбасына пәтер берілді. Әділхан Жайық, Мейірхан Бітім және Дәулет Жұмарбеков жаппай тәртіпсіздік кезінде стратегиялық нысандарды қорғау кезінде ерлікпен қаза тапты. Пәтер кілттерін тапсыру рәсімі ұлттық қауіпсіздік қызметі Шегара академиясының қабырғасында өтті. Шараға марқұмдардың ата-анасы мен жақындары қатысты. Бұған дейін мәжіліс отырысында премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов бұл мәселенің 25 сәуірге дейін шешілетінін айтқан. Еске салайын, Алматыда қаңтар оқиғасы кезінде 5 шекарашы көз жұмды. Президент жарлығымен олар 3-ші дәрежелі айбын орденмен марапатталған. Батырлығын көрсетіп, отанын қорғаймын деп енді қаза тапты. Халқымыз аман болсын, бейбітшілік өмір болсын. Өстіп қолдап, әруақтарын құрметтеп жатқандарыңызға бәріне рахмет. Осым Қазақстан еліне рахмет айтқым келеді. Маңғыстау облысында дауыл соғып, салдарынан темір жолды құм басып қалды. Бейне жазбада оқиғаның Маңғыстау ауданы Шетпе ауылының аумағында болған айтылған. Темір жолды құм басып, пойыз жүре алмай қалған. Рельстерді құмнан тазалауға жолаушылар көмектесуде. Бірақ оқиғаның нақты қайда әрі қалай болғаны туралы әзірге ресми ақпарат жоқ. Қазақстан темір жолы компаниясының баспасөз қызметі бүгін кешке дейін мәлімет беретінін жеткізді. Айта кетейін, кеше өңірде шаңды дауыл тұрып, салдарынан бірнеше бағыттағы жолдар жабылды еді. Шымкентте 15 жастағы жасөспірім карьердегі суға тұншығып көз жұмды. Ол қасындағы достарымен бірге келе жатып, сүрініп кетіп, құм мен шағал тас алынған карьерге құлап кеткен. Көлшік терең болғандықтан жүзіп шыға алмаған. Достары да дер кезінде көмек бере алмапты. Шақырту бойынша жедел жеткен құтқарушылар жасағы оның денесін іздеп табуға біраз уақыт жұмсады. Карьер жұмысын тоқтатқанына біраз уақыт болған. Бірінші қайтпас шағын ауданындағы бұл аумақтан осы кезге дейін құм мен шағал тас алынған. Осы оқиғадан кейін төтенше жағдайлар департаменті құзырлы органдарға арнайы тапсырма берді. Бұл аумақ қоршауға алынып, шомылуға тыйым салу туралы белгі орнатылмақ. Қайғылы оқиғаның мән-жайын қазір полиция анықтау үстінде, сот медициналық сараптамасы жүргізіледі. Судағы іздеу-құтқару жұмыстары 18-20 минут жалғасқан. Сонымен қатар ары қарай мәйіттің денесін шығарғаннан кейін сол жерде ата-анасына табысталып, ары қарай қазіргі таңдағы жағдай Қаратау ауданының полиция департаменті тергеу тексеру жұмыстарын жүргізіп пысықталып жатыр. Бұл биыл суда болған алғашқы қайғылы жағдай. Ал былтыр Бадам өзені бойында 2 адам суға кетіп көз жұмған. Алматы облысында 10 жастағы бала картинг алаңында қаза тапты. Оқыс оқиға кеше Іле ауданында орналасқан картинг дромда болған. Куәгерлердің айтуынша, картинг тізгіндеген жеткіншек пластмас қоршауларды бұзып, ГАЗ 53 көлігіне соғылған. Ал оның жолдан шығуына әйел тізгіндеген тағы бір көлік себепкер болған. Оқиға орнында Іле аудандық полиция басқармасының жедел тобы тергеу-тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр.
Еліміздегі 70-ке жуық қалада кәріз тазарту жүйесі жаңадан салынады. Тозығы жеткені қайта жөнделеді. Бұл туралы үкімет өткен кеңесте индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев мәлімдеді. Жиында қалалардағы тазарту жүйесі құрылысының салынуы мен жаңғырту жоспары талқыланды. Бұл жұмыс республикалық бюджет пен халықаралық ұйымдар арқылы қаржыландырылады. Премьер-министр Әлихан Смаилов сонымен бірге мемлекеттік қала құрылысы кадастрының деректерін цифрландыру мәселелері жөнінде де іске асатын жобамен танысты. Биылғы түгендеу жұмыстары мен деректер инженерлік желілердің цифрлық негізінде жасалады. Үкімет басшысы талқыланған жобаларды жоспарға сай уақытылы жүзеге асыруды тапсырды. 200 мыңнан аса Катардағы жұмысшының табыс артады. Бұл өндіріс саласындағы адамдарға ғана түзілген жоспар. Бүгін вице-премьер Ералы Тоғжановтың төрағалығымен халық табысын арттыру кешенді жоспарын іске асыру жолдары таныстырылды. Ералы Тоғжанов жаңа кәсіпорындар мен тың технологияларды елде шоғырландыруға күш салынып жатқанын айтты. Осы ретте ұлттық компаниялардың жұмысы қайта қаралады. Міне осы міндеттерді жұртшылық білуі керек. Бұл бағдарламаларды орындауға барлық министрлік пен бүкіл өңірдегі әкімдер тікелей жауапты. Өндірістік персоналда қызмет жасайтын азаматтардың әл-ауқатын жақсартуға, жалақыларын арттыруға байланысты осында үлкен квази мемлекеттік сектордағы үлкен компаниялардың орны туралы, олардың нақты қабылданып жатқан шаралары туралы осында шешімдерін қабылдаймыз деп келіскен болатынбыз. Ресей осы айдың соңына дейін Украинаның шығысындағы үлкен аумақты басып алуға әзірленіп жатыр. Мұны ақштың ОБСЕ-дегі елшісі Майкл Карпентер мәлімдеді. Оның дерегінше Мәскеу, Луганск және Донецк облыстарын Ресейге қосу туралы референдумды мамырдың ортасында өткізуі мүмкін. Және де Кремль Херсон облысында тәуелсіз республика деп жариялауды жоспарлап отыр. Бұған дейін Ресей бар күшті Донбасты азат етуге жұмсайтынын мәлімдегені белгілі. Өзге бір дерекке қарағанда Ресей армиясы Одессаға зымыранмен соққы берген 14 жасар бала қаза тауып, 17 жасар қыз жараланды. Президент Владимир Зеленскийдің сөзінше ракеталар жатақхананы қиратқан. Дегенмен Мәскеу Украинада әскери нысандардың ғана жойылып жатқанын хабарлап отыр. Ал Ұлыбритания Киевке 375 миллион доллардың қаруын беретінін жариялады. Бұған дейін Лондон Украинаға танкіге қарсы 5 мыңнан астам снаряд пен зымыранға қарсы 5 жүйе жіберді. Елімізде 30 мың адам әскерге барудан қашып жүр. Олардың сарбаз атанбауына жергілікті әкімдіктердің де кінәсі бар. Қорғаныс министрлігінің өкілдері осылай деп отыр. Жалпы әскер қатарына шақырылуы тиіс бозбалалардың бірі оқуда болса, екіншісі үйленіп алған. Медициналық тексеруден өтпей қалатындар да аз емес. Жыл сайын елімізде 200 мыңнан аса азамат әскерге шақырылса да, 4-тен бірі ғана сарбаз атанады. Себебі әскердегі орында шектеулі. Мысалы, биыл мерзімді әскери қызметке 34 мың адам ғана алынған. Қорғаныс министрлігінің мәліметінше, жастарға әскерге шақырту СМС хабарлама түрінде де жіберіледі. Шақыруды алса да, медициналық комиссиядан өтуге келмейтіндерді полиция көмегімен ұстауға мәжбүрміз, дейді мамандар. Ата-аналардың да жауапкершілігі болу керек бұл жерде. Соған байланысты жаңа айтты, кім әскери шақыруға келмейді, оның жаңағы біздер әркім қандай несін етуіміз керек қой. Сараптамасын жасап, соған байланысты. Ол ішкі істер министрлігіне жаңа тізім беріледі, участковый немен солар жаңағы біздің шақыру пунктіне алып келеді. Жалпы сіздер ескеріңізде болсын, бұл жалпы әскери шақыруға, мына бізге әскерге алып келуге сол жердегі жергілікті акиматтар жауапты. Референдум азаматтарды саяси белсенді болуға шақырып, әр тұрғынға мемлекеттің дамуына атсалысуға үлкен мүмкіндік береді. Әсіресе конституциялық реформа жүргізудегі жаңа партияларға берілетін жеңілдіктерде тұрғындардың қоғамдық жұмыстарға белсенді болуына жол ашады. Бұл жайында Қазақстанның қоғамдық даму институты мен ақпарат және қоғамдық даму министрлігі ұйымдастырған сарап эксперттер клубының ортасында айтылды. Сарапшылар референдум өткізудің қоғамға оң әсерлерін атап өтті. Ал саяси партияны тіркеу үшін қолданушылардың саны 5 мың адамға қысқаруы оң өзгерістерге келеді. Ал партиялардың жоғары мінберге өтудегі үлес салмағы 7% болатын болса, бүгінде ол меже 5%-ға қысқарған. Мұның бәрі қазіргі саяси ұйымдар мен жаңадан құрылатын партияларға тең мүмкіндіктер сыйлайды. Біз ақырындап енді мәслихаттарды сайлауда және мына парламент сайлауында ақырындап мажоритарлы және партиялық тізім бойынша аралас сайлау жүйесіне көшкелі жатырмыз. Мәжіліс мысалға 70% партиялық тізім бойынша, 30% ол жаңағы мажоритарлы тізім бойынша сайланады. Ең бастысы, байқасаңыздар, қазіргі кезде қалалық аудандық мәслихаттар олар толығымен азаматтардың өзін-өзі ұсыну бойынша сайланады. Бұл да ең үлкен өзгерістердің бірі.
Елордада қамқор әлеуметтік қызмет көрсету орталығының бастамасымен бірлігім алтын қазынаматты қолөнер көрмесі өтті. Көпшілікке тігін, көркем сурет, ағаштан жасалған ыдыстар, ғимарат пішіндері мен мүсіндері таныстырылды. Мүмкіндігі шектеулі жандардың еңбек терапиясында жасаған туындыларын көпшіліктің тамашалауы олардың шығармашылығын шыңдайды дейді ұйымдастырушылар. Бүгінгі шарадағы қамқор қызметі көрсету әлеуметтік орталығында біздің қызмет алушылардың қолынан келетін нәрселері не істей алатыны, негізі психоневрология көбісі ойлайды ғой, дәрі-дәрмек ішіп палатада жатады деп. Біздің орталық онда емес, осындай бұйымдар жасайды, спортқа қатысады, мысалы билеп, өлең айтады. Түркияда мыңдаған футбол жанкүйері көшеге шығып, сүйікті команданың жеңісін тойлады. Түркия Суперлигасында 84-ші жылдан бері алғаш рет Трабзонспор клубы чемпион атағын алды. Команда ойыншылары Анталия спор командасын жеңген. Ал жанкүйерлер болса, қуанышы қойнына сыймай, төрешінің ысқырығын күтпестен жеңісті тойлай бастады. Сонда яқы бүгін УЕФА чемпиондар лигасы жартылай финалының қарымта ойындар басталады. Испанияда Вильярреал командасы ағылшындық Ливерпул құрамасын қабылдайды. Бір апта бұрын Энфилде өткен бірінші ойында Юрген Клоптың шәкірттері 2-0 есебімен басым түскен еді. Қызылдардың финалға өтуге мүмкіндігі көп, футбол сарапшыларда Ливерпуль командасы жеңіске жетеді деген болжам айтуда. Командалар бұған дейін 2016 жылы Еуропа лигасының жартылай финалында жолыққан. Ол кезде де қос ойынның нәтижесі бойынша 3-1 есебімен ағылшындық команда жеңген еді. Ойынды бүгін түнгі сағат 1-де Қазақстан және Қазспорт арналарынан тікелей эфирде тамашалай аласыздар. Ал ертең Реал Мадрид Манчестер Сити кездесу өтеді. Бұл матчты біздің арна тікелей эфирде көрсетеді. Әзірге айтарымыз осы, бізде өткен ақпараттарды Телеграм қосымшасынан да оқи аласыздар. Ақпараттардың келесі шығарылымы сағат 20:00-де. Жаңалық күтіңіздер.